Балалар біздің болашағымыз, олардың бүгінгі алған білімі мен тәрбиесі болашақ елдің жемісі. Ақтоғай ауданы Махмет Қайырбаев атындағы жалпы орта білім беру мектебінің оқушылары белсенді әрі ашық ортаны қалыптастыра білген. Білім ордасында мектеп парламентін құрып, әртүрлі шаралар атқарып, қызықты жобалар ойластыруда. Мектеп парламенті болашақ ойлы жастардың ортасы. Болашақтағы ауқымды істерге қазірден бастап дайындайтын алаң. Сондықтан болар білім ордасының алғыр оқушылары осында бас қосқан. Айзада Құрманғазы мектеп президенті лауазымына осы оқу жылының басында келген. Қазіргі таңда мектеп парламентінде 8 фракция бар. Әр фракция белгілі бір салада өз жұмысын атқарады. Ол экология болсын, спорт болсын, мәдениет болсын, әр қайсы белсенді жұмыс атқарып, біз мектебіміздің белсенділігін арттырып, сонымен қатар аудан, облыс деңгейінде үлкен жетістіктерге жетуде. Мектеп парламенті оқушыларға ерте жастан бастап кәсіптік бағдар беруге де атсалысады. Мәселен, мемлекеттік қызмет менің таңдауым жобасы аясында Айзада аудан әкімінің бір күндік жұмыс кестесімен толық танысуға мүмкіндік алған. Аудан әкімімен бір жұмыс күнін өткізген болатын, сол кісілердің жұмыс күніне еніп, күн тәртібін көріп, түрлі жиындарға қатысып, салтанатты іс-шараларға қатысқан болатынмын. Соның нәтижесінде шыны керек мен болашақта расымен де мемлекетке қызмет ететін, мемлекетін өз халқының әлеу қатын ойлайтын, қауіпсіздігін қамтамасыз ететін биік тұлға болғым келетін білдім, және де болашақта осы бірер жылдар арасында халыққа қызмет ететін мемлекет қызметкері атанамын деген ойдамын. Мектеп парламентінің әр мүшесі әрқашан белсенділігімен, озық ойларымен ерекше. Наша школа открылась 1 сентября 1974 году. Біздің мектеп негізі қаланғанына биыл 50 жыл. Тарихы терең білім ордасы. Мен алтын ұямыздың тыныс тіршілігіне арналған мектеп тынысы журналы жобасын қолға алдым. Онда оқушылардың шығармашылығы жарияланып, оларды таныта түспек. Алдағы оқу жылында шығарамыз деп жоспарлап отырмыз. Вот различные мероприятия, которые мы проводили. Осылайша мектептің мәдени өмірінен тыс қалғысы келмеген әр оқушы парламент қабырғасынан табылып, ойларын іске асыруда. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, Ақтоғай ауданынан.